енді экс президент Нұрсултан назарбаевты көпшілік алдында қорлағандар қылмыстық жауапкершілікке тартылмайды мәжіліс депутаттары конституцияға енгізілген өзгерістер бойынша заңнаманды ретке келтіруге кірісіп кетті соның аясында қылмыстық кодексте қазақстанның тұңғыш президенті көпшілік алдында қорлағаны және бейнесін бүлдірген үшін жаза қолдану баптара жойылады бұл жайында депутат Снежана Имашва тілшілерге берген сұхбатында айтты Имашваның айтуынша қазіргі конституцияда елбасы және оның құзыреті туралы бап жоқ ол референдумның нәтижесі бойынша алынып тасталды еске сала кетейік қылмыстық кодекстің 373 бабында экс президент назарбаевты көпшілік алдында қорлау және оның абыройы мен қадір қасиетіне қол сұғушылық елбасының білдірумен заңды қызметіне кедергі жасау бойынша бес айлық есепті көрсеткішке дейінгі айыппұл немесе 5 жылға дейінгі мерзімге бас бостандығынан айыру жазасы қарастырылған да тіпті онымен бірге тұратын отбасы мүшелеріне тиіспеу кепілдігін оның ішінде мүлкіне тұрғын және қызметтік үй жайларына сондай ақ оларға тиесілі құжаттарға тиіспеу кепілдігін бұзғаны үшін 5 жылға дейін бас бостандығынан айыру жазасы қарастырылған болатын енді экс президент елбасы статусынан айырылған соң оның ар намысына тиегендерді жазалау Да тоқтатылып отыр бүгінде нұрсұлтан назарбаев тек экс президент ретінде мемлекеттік күзет зейнетақы санаториялық емдеу шараларымен қамтылған теперь у нас в конституции не упминается елбасы и его полномочия поэтому в связи с этим эти поправки они уже қылмыстық кодексте ол баптардың қажеті жоқ себебі елбасы деген мәртебе жойылды қылмыстық жауапкершілікті қолданудың да керегі жоқ оны бұрын да қолданбаған енді ондай баптар болмайды бүгінде заңнаманы конституцияға сай келтіру керек біз осыны істеп жатырмыз